Петропавл қаласының қоғамдық кеңесінде аулаларды абаттандыру мен асфальттау сұрақтары көтерілді. Пәтер иелері кооперативінен түскен шағымдар да талқыланды. Өзекті мәселелер осымен шектеліп қалған емес. Бүгінгі таңда жүргізуші куәлігін алғысы келетіндердің қарасы қалың. Осы себептен бұлар облыс тұрғындары үшін автодромда емтихан тапсыру бас ауруына айналған. Петропавл қаласы қоғамдық кеңесіне шаһардың пәтер иелері кооперативінен аулаларды абаттандыру мен асфальттау жайында сұрақ келіп түсті. Расходы за счет средств областного бюджета в сумме 11,5 миллиардов тенге. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы бойынша 11,5 миллиард тенге қарастырылған. Қиыршық тас төсеуге 350 миллион тенге қаражат жұмсалады. Автомобиль жолдарының жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін 4000 текше метрге 10 миллион тенге, абаттандыруға атап айтқанда ауданы 17000 шаршы метр тротуарды салу үшін 215 миллион теңге бөлінген. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Жоспар бойынша жұмыстар 1-ші маусым аяқталуы тиіс. Қала тұрғындарын мазалайтын келесі мәселе жүргізуші куәлігін алу. Нақтырақ айтсақ, мамандырылған халыққа қызмет көрсету орталығындағы автодромның және көрсетілетін қызметтердің сапасы. Сынақтан сүрінгендер көбеймегенде бұл мәселе қоғамдық кеңесте көтерілмес еді. Жүргізуші куәлігіне үміткерлердің 10% ғана емтиханды 1-ші реттен тапсырады екен. Өкінішке орай, компьютер бақылайтын жол ережелерінде қателіктер көп. Тоқтау сызығын біле тұра қателесеміз деп шағымданат тұрғындар. Компьютер тоқтау сызығын емес, тоқтау белгісін дұрыс деп санайды екен. Осындай олқылықтар айта берсең көп. Бірақ халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары бұл қателіктер түзетілді деп сендіреді. По поводу обращения. Бүгінгі күні барлық олқылықтар түзетілді. Бейнекамераға түсіруге де рұқсат береміз емтихан тапсырушыларға. Ғаламтор желілерінде біздің автодромның видеосы да бар. Оған дейін бізде бағдаршам, жол белгілері мен көліктерімізде бірнеше қателіктер болды. Біз оның бәрін дұрыстадық. Қалаған күні келіп тексеріп кетсеңіздер де болады. Біз тапсырушылардың емтиханнан өткенін қалаймыз. Петропавл қаласының қоғамдық кеңесі мамандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына тексеріспен барамыз деген шешім қабылдады. Сонымен бірге облыс тұрғындарының емтиханына күнделікті негізде тәуелсіз комиссия құру ұсынылды. Индира Хатқызы, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.